Мәдениет және спорт министрлігі кәрі құрлықтың ірі қалаларында үлкен тур ұйымдастырмақ. Оның аясында 5 негізгі музыкалық спектакль өтеді деп жоспарланып отыр. Бұл туралы орталық коммуникациялық қызметінде өткен баспасөз мәслихатында ведомствоның вице-министрі Ақтоты Райымқұлова хабарлады. 90 айының бірінші жартысынан қамтитын турдың бағыты Париж, Берлин, Вена, Брюссель және Мәскеу сынды ірі мәдени шаһарлар. Ұлы дала театры жобасына Астана мюзикл, музыкалық және республикалық неміс академиялық театрлары атсалысады. Айта кетейік, Қазақстанның жаһандағы заманауи әрі мәдени жорығы келе жатқан тұңғыш президент күні мерекесіне орайластырылады. Мәдениет және өнер форумында аттанайын деп отыр. Өздеріңіз білесіздер, қасымызда тұрып жатқан еліміз, қатар тұрып жатқан дініміз бір, немесе ерекше тіліміз бір, немесе ерекше сондай халықтар мен бөтендер бөтен деп қарамай, өзіміз қарым-қатынасымыз ата-бабаларымыздан келе жатқан өте жақсы болып келеді. Мұның бәрі қазіргіде қай салада болмасын жаппай жаһандану кезінде аса маңызды мәселелер болып табылады.